Мен мамама алғыс айтамын, мені тәрбиелеп, бар затын алып берген үшін. Анама алғыс білдіремін, мені 9 ай көтеріп, бағып, тәрбиелеген үшін. Мен ұстазыма алғыс білдіремін, бізді тәрбиелегені үшін, білім бергені үшін. Мен мамама алғыс айтамын, ол мені тәрбиелеп өсірген үшін. Мен әкеме алғыс айтамын, табыс тауып, маған киімнің бәрін алып берген үшін. Мен анама және әкеме алғыс айтамын, себебі мені өмірге әкеліп, табыс алып, мені бағып отқан үшін. Мен анама алғыс білдіремін, мені тәрбиелеген. Мен ата анама и апайыма алғыс айтамын, олар маған білім берген үшін, тәртіпке сал. Мен ата анама алғыс білдіремін, себебі мені сәнденіп киіндіріп қыдыртқаны үшін. Мен ата анама және досыма алғыс білдіремін. Мен ата анам тәрбие берген үшін, досыма тастамаған үшін. Мен ата анама алғыс білдіремін, себебі мені ешкімнен кем қылмай өсіргені үшін. Мен барлық сыныптастарыма алғыс білдіремін. Мен әжеме алғыс айтамын, мені кішкентай кезімде бағып қаққанынан. Мен барша отбасыма алғыс айтамын, себебі олар мені бағып қағып өсіріп, тәрбие берген үшін. Мен ұстазыма алғыс айтамын, мені білімге шақырған үшін. Мен бүгін алғыс күніне барлық адамға алғыс айтамын. Мен ата анама алғыс білдіремін, мені қағып бағып өсірген үшін. Мен ата анама алғыс білдіремін, себебі ол мені жамандыққа қимаған үшін, маңдайымнан сыйпап, жылы киіндіріп жүрген үшін. Мен ата анамға алғыс айтамын, себебі олар мені жақсы көреді, ешқашан тастамайды. Мен әжеме алғыс білдіремін, менің сабағыма көмектескен үшін. Мен ұстаздарымызға алғыс айтамын, білім берген үшін. Ата анама, ата әжеме көп алғыс айтамын. Мені мәпелеп өсірген үшін рахмет. Сонымен қатар жанашыр ұстаздарға көп алғыс. Мен сіздерді жақсы көремін. Мен анам мен әкеме алғысым шексіз, қандай да бір қиындықтарда бізді тастап кетпеген үшін. Жаратқанға мың алғыс, қандай жағдай болмасын, болар бізге қорғаныш, ұйқымыздан оятып, нұрлы таңды атырған.